Түркістан облысының Жылбашы ауылында бала шағасымен жабылып жүріп, өз қаржысына кітапхана салған. Материалдық құндылықтан гөрі рухани жан азықта артық көретін жанұя ғимарат қана соғып қойған жоқ, қиын қыстау кезеңде қолда бар кітап қорында шашау шығармай сақтап қалған. Бүгінде жалғыз Жылбашы ғана емес, өңіріндегі бірнеше елді мекеннің жұрты қол сол жерде кітап оқып жан дүниесін байытып келеді. Жолбасшыда кітапхана атауы болғанымен, оның жеке дара отауы болған емес. Алғашында клубтың бір бұрышын паналады, одан мектептің тар бөлмесіне жайғасты. Гүлбаланың кітаптарға жан ашитын, көшкен сайын жыртылып бүлініп барады. Отбасындағы 5 перзенті жетіліп қалған, алды студент. Бірде бірге әрең жалғап отырса да, күйеуі Нұржанмен ақылдаса келіп, тәуекелге бел байлады. Ойланбастан көзімді жұмдым да, маған несие берді жолдасым құрылысшы. Құрылысқа беретін ақшаны біздер үнемдедік. Тек қана құрылыс материалдарын алдық та, бар қаражатымызды осыған жұмсадық. Кейбіреулер ай, одан гөрі времен қыса алмайсың ба деген сияқты да бол арада. Сол кезде біз ешқандай мойыған жоқпыз, өйткені халық рухани бай болу керек. Ауыл кітапханасының бүгінде 700-дей тұрақты оқырманы бар. Жылына кітап іздеп 9000-дай адам келеді. Алақандай ауылдың рухани ордасына айналған кітапханада қазір 7000-нан астам кітап қоры бар. Мұндан қазақ әдебиеті, тарихы және ғылымның түрлі саласына байланысты еңбектерден бастап, әлемнің классик жазушыларының шығармаларына дейін таба аласыз. Мамлекет апа кітапхананың тұрақты әрі ең жас үлкен оқырманы, биыл жасы 82-ге келді. Мұғалім болып, бала оқытқан жан әлі күнге үзбей кітап оқиды. Көрші ауылдан арнайы келіп, оқығысы келген шығармаларын жаздырып алып кетеді. Кітап адамның өмірінің өзегі ғой. Не үйренсең де кітаптан табасың, іздегенің бәрін кітаптан табасың. Айына 2 рет, 3 рет келем деп айта аламын. Өйткені келгім келіп тұрады осы ауылға. Жақын мынау тұрған біздің ауыл аржақта. Жаяу келсем де келе беремін. Ол білім үшін адамның аянбаған жөн ғой. Гүлбаланың мамандығы тарих пәнінің мұғалімі. Алғашында оқытушы болғаны бар. Кейіннен басшылар бірнеше мәрте ұстаздық етуге шақырды, бармады. Мектептегі қоңырау үні қанша еліктіргенімен кітапхана ісіне деген іңкәрлік бәрін жеңіп кетті. Кемеңгер жазушылардан басым деп кешірім сұрайтынмын. Сіздер бәрі мені көрмесеңіздер де тыңдап тұрған шығарсыздар. Кешіріңіздерші, мен мына қапшыққа сіздерді қаптайын, қазір сәлден кейін жарқыратып қоямын деп. Сол уәдеге жеттім мен. Мен оны ойласам, мен көзіме жас келеді. Мақтанамын осындай рухани байлықты халықты шақырғаныма. Өзіме бұл өте жоғары мәртебе деп білемін. Ауыл кітапханасы бүгінде көптеген мәдени шараның ұйытқысы. Ханбибі деп аталатын әжелер тобы жастарға салт дәстүр, әдет ғұрыпты үйретіп, бойларына сіңіріп келеді. Ауылдың алты ауызына бергісіз өнерлі қарттар бірігіп әнді айтады.